бәріне. Ал игілік не жәндерінде балдар, я, біркен арып емірат ұмыттандар. Ойыл ауылының жеткізілген малды жауаптылар өздері сойып, мұқтаж отбасыларға таратты. Мұндай шара жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Құрбан айт мерекесінде ет түрінде гуманитарлық көмек көрсетсе, мамыр айында 164 балаға Біріккен араб әмірліктері 4 миллион теңгеден астам қаржы бөлді. Оған жаңа оқу жылында киім кешек сабаққа қажетті құрал жабдықтар сатып алынды. 22-ші июльдің аралығында біздің үлкен мейрам бұл құрбан айт. Сол құрбан айтқа байланысты біздер үш сиырды сатып алдық, ақшасын төлеп отырған Біріккен араб эмираты. Әрине, бұл да оңай болған жоқ, біз бұны ойылдан алып келіп отырмыз. Мынау кеше 25 адамға берілді, бүгін қалған адамдарға береміз. Бұл ет әр семьяға 5 тері 7 келіден. Себебі бір семьяда 2 адамнан алатын болады. Астраушысынан айырылған 215 отбасының әрқайсысына Біріккен араб әмірліктері айына 50 доллар көлемінде көмек көрсетеді. Балалар бұл көмекті кәмелет жасқа толғанға дейін ала алады. Сондай көмекті алып отырғандардың бірі жолдасынан айырылып 5 баласымен қалған жалғыз басты ана Гүлнаш Ибрагимова. 5 балам бар. Осы Қызылай қоғамынан біз көмек алып тұрамыз. Көп деген көмектер беріп жатыр. Көп-көп рахмет. Еліміз сыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Демеушілерімізге көп-көп рахмет. Денсаулықтары мықты болып, әрқашан тек отбастары аман болсын. Айта кетейік, Біріккен араб әмірлігі Қызылай қоғамының қолдауымен экстремалды қыс 2021 жобасы шеңберінде облыстық филиалға 2 миллион теңгеден аса қаржы бөлді. Ол қаржыға мұқтаж отбасыларға көрпе төсек, қысқа киім кешек сатып алынған. Ақбота Мұхамбетәли, Алексей Оразов, Тәулік.